көңілкілерін түсіп қапты ғой, не қалды? Көтерейік көңілкілерін, Камила, енді мен кеше экраннан да қарадым, қайталап, эфирдің үзінділерін. Жалпы көзім түсіп жүрде біздің қатысушылар сондай келбетті, сымбатты, тартымды, өзінің тұлғалық ерекшеліктен бір қарасан көз тоятындай жарайсыңдар қатысушылар. Осы ашылып келе жатыр. Бір айдың ішінде кәдімгідей осы көрерменге өздерін де таныстырып, өздерінің ерекшеліктерін экранға да көрсетіп үлгерді деп айтсам болады. Өзім бір тәнтімін, жұмысымызға тәнтімін. Бір ашылды біздің қатысушылар деп қошемет етсеңдер болады. Иә, ашылғаны соншалық біреумен бүгін қоштасамыз. Өкінішке орай ма, қуанышқа орай ма білмейміз енді ол жағын, бірақ сыйластық болу керек қой, Шах мырза. Иә, ең бастысы бір болайық жобасында ең бірінші орында тұратын дүниелер ол сыйластық пен адамгершілік. Ал егер бір-бірімізге ондай дүниелерді таныта алмасақ, ендеше қоштасуға тура келеді. Тура келеді. Кім екен деп кәдімгі тыпыршып отыр ғой. Нұрсұлтан микрофонды қолына алып апты бірден. Неге мен деген сұрақ мазалап жатыр оны, иә? Әрине, мен каждый раз айтам, аңдатпадан көрейік деген сөзде кім не бүлдірді дегенде ішім ауырады. Ішің ауырады бірден. Кешеден бері не бүлдірдім деп әлі ойлап жүрмін негізі. Не бүлдірдің? Өзің білмейсің бе не бүлдіргеніңді? Өзім білмеймін. Вроде нормально. Сосын Шах мырза, менде де қатты қорқыныш бар, өйткені халықтың хейті, көзқарасы маған деген басқаша. Сондықтан бұл жоба енді қаншама халық қарап отқаннан кейін көбісі маған негатив, маған қарсы. Сондықтан менде де қорқыныш бар қатты. Осы жобамен қоштасқым келмейді, өз бақытымды тауып осы жақта кеткім келеді менің де. Иә, кеше анасы да айтты, иә, мен сені үйленесің деген кепілдікпен жібердім ол жаққа. Сөз беріп кетті анасына. Сөз беріп кеттің, сондықтан сөзіңде тұр деп кәдімгі. Иә, сол үшін менікте бұл жолымен осы достарыммен қоштасқым келмейді. Қатты жақындасып қалдық, қатты. Не болды, бәрің бір нәрсе бүлдіргенсіңдер ау деймін. Просто өзімнің анау болған жағдайларға байланысты. Қалың қалай Зарина айтпақшы сен? Зарина, көз жасың бітті ма? Бәрі жақсы. Болады. Үйдегілер не деп жатыр? Үйдегілер таң қалды. Өткені әкешем қолдаған болатын сол кісіні. Үміткер Мадида. Әкешемді таң қалып қалды. Өзімде көңіл күйім болған жоқ, кешеге барып түнмен ойландым. Шынымен де мүмкін қателік менде бар шығар, бір үлкен. Қандай қателік сенде? Зарина, еңсеңді көтерші. Барлығы жақсы, одан да жақсы үміткерлер келеді, одан да жақсысына лайықты шығарсың бәлкім, кім біледі. Осы сендер тақап қояды екенсіңдер, ә? Бір күн таныған жігітті соғаншама қимай, ойбай деп не болды? Ол ұшырды баққысың қолынан, сен емес. Сен мына жерде отырсың әп әдемі болып, кәдімгі өзіңе сай жігітті кездестіру үшін. Сондықтан сенің өмірің жалғасуда және ол өмір бақытты болады. Қанша жерден енді ойбай ыңғайлы болып көрінсе де, енді өмір деген өзі електен өткізіп, керек адамдарды өмірімізде қасымызда қалдырады, керек еместері ұстаз болып қалады өмірімізде, тәжірибе болып қалады. Солай ғой, Айжан. Ысқақ келмесе де міне, жарқырап жайнап жүр. Ысқақпен айтпақшы таныстықтары тоқтады. Жоқ енді Ысқақ болды. Үміттер үзілді. Иә, баршаңызға қайырлы күн. Айта өтейін енді осы жерде. Сақпен таныстығымыз ресми түрде тоқтады. Ресми түрде? ЗАГСке барып таныстық тоқтатындар ма? Қалай? Иә, осы уақытқа дейін келетін шығар дегенмін. Ортаға шығатын шығармыз деп ойлаған. Өзің мүмкіншілік бермеген шығарсың, Айжан. Жігіт тарапынан кішкене жауапкершілік аз болды. Сол себепті енді мен бірінші қыз баласы болып өзім қадам басып, сезім білдірумен қадам басуды шатастырып алады да, осы қатысушылардың арасында да, көрермендердің арасында да ойлайтын адамдар бар шығар, бірақ та мен бірінші өзім қадам басып оған танысып көруге ұсыныс жасадым. Неге келмейді? Соны айтшы, оны білдік қой, көрдік қой өзің жасағаныңды, қабылдамды. Неге келмейді? Себебін білмеймін Шах мырза, бірақ ресми түрде бірдеме айтты ғой, енді бір сылтау ойлап тапты ғой. Жоқ, әлде сылтау ойлап табуға. Жұмыстарым көп дейді. Уақытым жоқ дейді, жұмыстарым көп. Аха. Мен айттым енді кішкене біз ұрсып қалған болатынбыз, уақытың жоқ болса да бір минут уақытыңды арнап кішкене хал жағдай біліп жазуға болады ғой деп үш күн хабарсыз кеткен болатын. Үш күннен кейін төртінші күн мен прямой эфирға шыққан кезде ғана маған хабарласып жазып сөйлесейік деген болатын. Уақыты жоқ сонда рас екен. Жоқ, уақыты жоқ болса осы уақытқа дейін келмес еді ғой. Осы жерде қанша үміткер болып басында басқа қыздарға келді. Қырғызстанға барғаннан кейін жұмыстары көбейіп кетті. Мүмкін сен ойын өзгертіп жіберген шығарсың, сыртта өзің тоқтатып қойдың ба? Жоқ, сыртта тоқтатқан жоқпын.
Бұған енді біздің жобада кінәлі. Өйткені мысалы, ол шаққа келген кезде Сқақтың жұмысы жоқ еді. Эфирге шықты, жұмыстар көбейді бірден. Яғни айналысатын істер көбейді, ұсыныстар көбейген шығар. Содан енді уақыт тапшылығынан келмеуді шешті. Білмеймін енді, Димашқа қараймын, мен білген едім деп айтқым келмейді, бірақ мен білген едім деп отырған сияқты бір көздері де, өзі де. Басын шайқап қайта айтады. Дәл таптыңыз ғой Шахкер мырза, мен осындай жағдай болатынын білдім негізі, шынымен. Енді айтқан басында маған қатты ренжіген еді, енді қазір түсініп жатқан шығар деп кішкене жымиып отырмын қасында. Не түсінді деп ойлайсың? Не түсінді? Айтшы. Жігіттің жауапкершілігі жоқ екен. Бірінші де, екінші де жағдайда. Енді үшінші рет өзі ұсыныс жасамайтын шығар деген ойда отырмын. Қой Айжан, енді үшінші рет ұсыныс жасамайсың ба? Енді я басыма тиді. Енді өзім қыз басыммен қадам жасап танысып көруге ұсыныс тастамаймын. Және де өзіме үміткер күтемін алдағы. Неге? Аузым күйді. О, несінен күйді ол? Ұсыныс жасағаннан күйді ме, жоқ әлде жігіттердің өзінен күйді ме? Өзім ұсыныс жасап білдіргеннен кейін, қалай айтса болады, жігіт тарапынан қыз бала өзі ұсыныс білдіргеннен кейін кішкене алыстай бастайды екен. Оны Димаштың өзінен деп байқадым ғой. Бәлкім талғам мәселесі шығар. Бәлкім сен априори ұнатпайтын жігітке сенің көзің түсетін шығар. Қайдан білесің? Кім біледі, бірақ енді ойлаймын өзімде алдағы уақытта енді сезім білдірмеймін деп басыма тиді. Осы жерде көрінеді ғой деймін да, қыз баласының бірінші қадам жасағаны дұрыс емес. Өйткені Зарина да алдында бірінші қадам жасады, Айжан да жасады, екеуінде де бір соңы бақытпен аяқталған жоқ, қуанышты жағдайға. Сосын тағы бір менде сұрақ мазалайды да, кешелі бер жобадан кім шығады деген. Менің ойымша бір күдік бар, Күмісай шығар деген. Күмісай? Өйткені осы уақытқа дейін айтып жүр ғой енді, жұмыстарым көп, балама көп көңіл бөлгім келеді. Мәселем жаңағыдай жетерлік, сол мәселесін мүмкін сыртта шешіп алу керек па? Үміткерде бір келіп жатқан жоқ. Бір ай болды. Шерхан микрофонды бермей. Иә, кенже. Қасыңда ұстап отыр. Кенже өткенде проблемаң бар ма дейді, бар шеше аласың ба дейді, шеше аламын жарайды деп па, содан қашып кетсінші деп атсың ба, түсінбедім. Уайымдама, мен біраз отыратын сияқтым сенің алдыңда, енді конкуренция болсам да шыдайсың деп ойлаймын. Шерхан, шыдауға мәжбүрсің. Жеке микрофон бермей ешкімге, өзің ұстап отыр қасыңда. Сол конкуренция мен емес, сол Шерхан сияқты ғой, өйткені ажырасқандардың қатарында мен емес қой, енді Шерхан ғой. Ажырасқан адамдар жобадан кету керек деп. Жоқ, ажырасқан болғанда енді кешегі жағдайдан кейін жалпы Шахкерім мырза және де Камила ханым, сіздерден кешірім сұраймын, кеше кішкене ашуланып кеткен сияқты болдым, өз өзімді эфирімді көрдім. Мәссаған Камила ханым екеніміз есіңізге түсіпті ғой, Шерхан. Иә, айып етпеңіздер, кешіріңіздер. Кеше комментарийлерді оқып жатырмын да, Шах мырза айтады, Шах мырза, неге өйтіп айғайлайсыз? Не, ал сіздер жарнама кезінде құрметті көрермен бұл студияның ішінде не болғанын көре алмайсыздар. Шерхан кеше Шах мырзаны сол ашудың жаңағыдай пик деп айтамыз ғой, соған дейін жеткізіп алды да, содан кейін эфирде жоқ енді қалай деп мысық болып қалдыңыз, иә? Ал жарнама кезінде негізі біріншісінде жақсы отырған, екіншісінде жаңа рекламаға кеткен кезде одан кейін өзі ашулана бастадыңыз. Сол кезде өзі сіз редакцияға сөз келтірдіңіз, маған сөз келтірдіңіз, кәдімгідей иә, кішкене өз өзіме келе маған кәдімгідей көзіме тіке қарап тұрып Камила деп тұрып, енді білмеймін, менің кішкентай бала күнінен бері бірге кәдімгідей өсіп келе жатқан құрдасым сияқты. Енді құрдас болса да енді мен енді Камила ханым деп айтыңыз деп нетпеймін, бірақ енді ұрсып жатқан кезде бүкіл қатысушылардың көзінше олай дөрекілік көрсеткен қаншалықты дұрыс? Сол енді онда ол дөрекілігіңізді эфирде де көрсету керек еді, көрермен көрсін деп. Мысалға көрермен тек қана Шах мырзаның ашуын ғана көріп қалды, ал оның алдында не болғанын ешкім көрген жоқ. Сол себепті мен кеше қатты ашуландым, сол себепті мен жобадан мен шығатын сияқты ойланып тұрмын, мен де өз ойым. Бірақ мен өзім шыққым келмейді, кеше мамам да жазып жатыр, қарындасым да, жобадан шықпа, Шах мырзаны тыңда, ол наоборот сабақ береді деген сияқты айтып жатыр да үйдегілер. Ой, рахмет енді ата-анаңа. Бірақ бұл жерде ойбай, менің бір қателігім бар және де мен жобадан шығуым керек деп ойлап отқандар көп шығар. Мысалы діл бар ойлауы мүмкін дәл солай. Бірақ енді ойлайсың ба солай? Өзіңіз айтпақшы, өмір кездесу мен қоштасулардан тұрады ғой. Yeah. Сондықтан да кім шықса да, мен шықсам да, маған мен барлығына дайынмын және де бұл шешім мен мұңайтады деп ойламаймын. Өйткені yeah. мен өмір болғандықтан адам барлығына дайын болу керек сияқты. Сол ғой енді, міне Ділбар yeah. сияқты болса да өмір жобамен шектеліп қалмайды және де жобаға дейін де біз қалай өмір сүрдік, и дальше солай өмір сүреміз. Сондықтан yeah. да ешқандай ойым жоқ. Маған ешқандай бір ойбай дейтін бір трагедия жоқ. Кеше Ділбар, білмеймін, осыған бір андай моральна дайындалды ма, уже Астанаға кетем, примерно осындай жұмыс істеймін деп кеше ойланып отқан шынымен.
саралап, енді дұрыс қой, енді әр адам ішіндегісін біледі қой. Менің насихаттап отыратыным үнемі, және жалпы жобаның насихаттайтыны, Камила ханымның насихаттайтыны, бірақ қана дүние, қателіксіз адам болмайды. Бірақ бұл жоба не үшін арналған? Бұл жерде сендер мінсіз, кәдімгі елден жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар емессіңдер. Сендердің бір мәселелерің бар. Сол мәселелерді көріп, шешу үшін жиналып отырмыз бұл жерге. Және ол қателіктердің болуы заңдылық. Бірақ ол қателікпен жұмыс істей алу, және түзеуге дайындық. Мен түзелем, мен өз қателігімді көрдім, енді сонымен жұмыс істейім деген бір ішкі дайындық қажет. Өйткені мысалы, бұл жерде мен де мінсіз емеспін, менің де қателіктерім бар. Бірақ қатысушылар айтқан дүниелерді мен де мысалы өзім көрмесем, ел үйтіп айтып жатыр ғой, бір осыған көңіл аударайыншы деп түзеуге тырысам. Бірақ әр адамда ондай күш табыла бермейді. Сол себепті бүгін жобадан кететін адам қатысушы қателіктері болғаны үшін емес, қателіктерімен жұмыс істеуге ниеті болмағаны үшін деп ойлаймын, кетеді. Немесе өз еркімен де кетуі мүмкін. Біз әлі айтқан жоқпыз ғой, бұл міндетті түрде жазалау болады, бұл міндетті түрде жобадан қуылады деп айтқан жоқпыз ғой. Бәлкім бір қатысушының басқа жоспары бар шығар, бәлкім басқа істермен айналысу үшін бүгін қоштасу керек шығар. Жарайды, бұның барлығы біраз уақыттан кейін белгілі болады. Ал қазір біз жалғасып жатқан таныстықтарға кезек берейік. Оның үстіне бұл жігіттің өмірінде үлкен өзгерістер болып жатыр жобаға байланысты. Және өмірінде үлкен өзгерістер болып жатыр, өйткені отбасы мүшелері көбейіп жатыр. Қандай жаңалықтар бар екен, Айса жанның өзіне сұрайық. Келе ғой. Айса жан, қорқып шықтың ғой ортаға? Жоқ, қорқып емес, просто уайымдап. Уайымдап, бірдемен уайымдап жүрсің. Не уайым сенің, айтшы? Қазір сөйлескенде бағынатын шығар. Ой, бұл кездесу кезінде бірдемен болды ғой, ә, соған қарағанда. Иә, жоқ, кездесуден емес, кездесуден кейін. А, кездесуден кейін болды. Кеше бір зат болды. Пікір таласып қалдыңдар ма? Жоқ, ол жақ емес, ол кішкене даже самоирония деген шығар. Шок қой, просто мен просто шокирован болған кеше бір нәрседе. А, сен негізі шынайы түрде ол дүниені меңземеген бе едің? Қалай? Қалжың ретінде айттың? Қалжың ретінде өзіме қабылдадым, но все равно бір мужской, нәтижесін көрген кезде таңғалдым. Иә, шокта болдым. Тағы да бау берік болсын деп айтқым келеді. Рахмет, үлкен рахмет. Айса жанның жиені ұл ғой, иә? Ұл, иә. Ұл енді бау берік болсын, үлкен азамат болып өссін. Кездесу болды. Кездесу болды, иә. Ұйымдастырдың. Иә, иә. Осы жолы қандай дүниеге мән береді екен, қандай сын айтады екен деп қыздар қорқып отқан шығар. Иә, көбілер қорқып жатыр, бірақ қорқатын ештеңке жоқ. Адам комфортно болса адамға, адаммен сол маңызды деп. Білмеймін, Ақбота өзіне өте сенімді қыз сияқты болып келді. Сынды мүмкін Ақбота айтатын шығар. А, бәрі мүмкін. Ортаға шақырайық, келіңіз. Сәлеметсіз бе, Ақбота? Сәлеметсіз бе. Қош келдіңіз студиямызға. Өте әдемі болып отырсыз. Рахмет. Қалай өтті кездесулеріңіз? Кездесуіміз жақсы өтті. Эфирдің келесі күні кездестік, заведенияға барып отырдық, сөйлестік, әңгіме айттық. Жағымнан келіп алып кетіп, алып келіп тастады. Жарайсың. Видеода түсірдіңіз де? Иә, видео түсірдік. Видеоға кезек берейік енді ше. Ділбарды апарған жерге барып па, жоқ па, соны көрейік. Түй, Айса жан, қыздардың жүректерін кәдімгіде елең еткіздің ғой. Мына жерде діл бар да жымиды, нәзікті айта алмайым енді мына жерде. Тіпті бір дыбыстар шығып кетті бір түрлі. Мәссаған қол ұстасып жатыр деген ба? Иә, просто шок болып қалдым. Жоқ, просто бірінші кездесуде қалай дегендей ғой. Ой, сен айтып отырсың ба нәзік? Саған нормально еді. Кім айтты, что мен бірінші кездесуде жігітпен қол ұстасам деп? Нәзік ол өнер. Өнер. Ол да ұстасу өнер. Жоқ.
подождите, Шахмырза, қатысушылар кім айтты, что мен бірінші кездесуде қолды жігітпен ұстаймын? Біреулерін көрдіңдер ме? Жоқ, сен кәдімгідей заманауилықты қолдайсың ғой, мысалға, бір үйге барып, қону, ойын ойнау деген ол дұрыс дегенде, енді бірінші кездесуде қол ұстасу деген кезде, мен қол ұстаспаймын деп нәзік айтады деп мен ойлаған жоқ. Жоқ, мен ұстаспаймын, я мен ұстаспаймын. Ол бар ма? Жепет қол ұстасып жүр ғой. Жоқ, білмеймін, мен қашан адамды танымаймын, я не могу открыться полностью қолынан ұстатуға, мен білмеймін. То есть адамды танымасаң, бір үйде қонуға болады, бірақ қол ұстауға болады. Жоқ, оларда басқа тақырып, оларда уже бір-екі ай білетін адам. Бірінші адамды өмірінде бірінші рет көріп, мен қайдағы екі ай, Анна, сол кімнің ақылдың достарын білмейді ғой, танымайды ғой. Бірақ бір шаңырақ астында. Енді ол Аннаның позициясы. Менің позициям сондай. Мен бірінші адаммен кездескенде, мен не то что қолмен ұстасып, мен жақын отыра алмаймын ол адам. Мен сондаймын. И сол үшін мен әде қалдым, а так. Дұрыс. Нәзікті айтамын да, адамдарды таңдап жаңағы қолдайды екенсің да, кеше ғана Аннаны қолдап отыр едің. Үйге барған, қазір қол ұстасқанда тұрған ештеңе жоқ қой. Кешегі ситуациядан кейін ештеңе таңғалмаймын мысалға. Или қызғаныш па? Жоқ, мен сондай доспын, айтып кетейін. Мен если адамға дос болсам, адам қателік жасаса, мен оны до конца қолдаймын. Нәзік сұрақ қоя кетейін. Айсажан, достар қатарынан табылмапсың демек, е? Жоқ, бұл жерде тұрған ештеңке жоқ шығар, жай ғана қол ұстасу. Ешкім айтып жатқан жоқ, бір деме тұр деп. Менің ойымша да ештеңе тұрған жоқ. Бар ма бір ерсілік, мәссаған, не деген сұмдық? Негізі ол жерде просто по приколу болған дүние ғой. Итеп, прям қолстасып жүрген жоқ, осы видеоға чисто. Қолстасқанда, қолай ұстасалық, сөйтіп жүрген. Ақ қолстасып жүрсеңдер де, онда тұрған не бар екен? Ештеңке жоқ. Яғни бір вау ма, бір ойбай деген дүние ма? Менің ойымша жоқ. Сен ортаға шығып, бірден кешегі жайық құсап мақтанбадың ба? Бірінші Алланың арқасы. Жоқ, негізі ол просто кеше жайық мақтанып отырғаннан кейін мен бардым да, өзім не істе салдым да, кішкене жайықтың қасында хотя бы наравне онымен болуға кішкене тоже самооценкам көтерейін деп. Бір $10 төлей салдым да, ала салдым деп. Иә, негізінде ол онша қиын зат емес, ол галочка, ол кішкене аудиториясы бар адам алады. Кеше көрермендер түсінбей жатыр екен де, жайыққа берген жаңағы жайықтың айтқанын әзілдегенімізді. Кезінде Шахмырза Камил алғанда сен де мына жерде сүйінші сұрап мәссаған деп айтып едің ғой деп. Негізі құрметті көрермендер, егер Инстаграм мета желісінің алгоритмінің өзгергенін білмесеңіздер, бұрындары жаңағы парақшаның қасындағы көк белгіні белгілі бір танымалдылық үшін соның дәлелі ретінде беретін, бұл кәдімгі түпнұсқалық парақша және тегін берілетін, оны Фейсбуктың өзі беретін. Ал жақын осы жарты жыл болған жоқ әлі, үш айдың төңірегінде бұл дүние сатылатын болды және тіпті бір әзіл бар. Яғни бұны галочкаларды сатуды ортаға шығарған кезде Мета компаниясы бір 560 миллионға жуық ақша тауыпты. Яғни өз-өзін бір тұлға сезіну үшін адамдардың төлеген ақшасы, яғни ол ешқандай дүниені алып келмейді, ешқандай артықшылықты бермейді, ешқандай функция қоспайды, жай тек қана сенің парақшаңда көк белгі тұрады. Сол үшін ғана өзіңді бір адам сезіну үшін ғана адамдар кәдімгі айына $10 төлеуге дайын екен. Сол себепті кәдімгі кішкене әзілдеп жатырмыз ғой, енді бірінші Алла, содан кейін еңбегімнің арқасы дегенге кішкене. Енді қалтасында $10 бар, парақшасы бар, кез келген адам ала алады қазір. Мен осыға дейін де адам болғам, осыға дейін де тұлға болғам, онда ештеңе өзгертпейді. Мүмкін қуанып жатқандарың сендер енді тұлға болып жатқан шығарсыңдар, енді адам болып жатқан шығарсыңдар. Мен оны жайықтан кейін жасадым. Ол бағыр емесейді, ода ақша бар. $10 бар ғой. Ақшаны қайырымдылыққа құртсаң да жақсы ғой, чем сауапшылық дегенде. Айсыржанға айтпайсың ба? Мына жайық пен Айсыржанға айтпайсың ба оны? Айсыржан айтады да, нені эфир басталмай тұрып столовыйда тамақ ішіп отырсақ жайыққа келеді да. Бізге жеке орын жоқ па не? Галочкасы барларға. Біз редакторларға айтайықшы, бізді бөлек кіргізсінші. Жоқ, ол жай ғана әзіл ғой, прикол. Бірге отырмай ақ қояйықшы мыналармен. Дұрыс қой, енді әзілдеп отыр. Ұят болмайсыздар ма енді? $10 деген енді бәрінің қалтасында бар. Жоқ, негізінде көп парақшаларда олар жоқ, ол функция. Білмеймін қалай ол. Айсаған не бермесін жаңағы? Власть бермесін саған. Бөрі жейді, бөлінбей жүріңдер. Жоқ, сол $10 галочка алғанша қызыңа гүл алып бермейсің ба деймін да? Алып берді ме сізге гүл? Мысалы қолыңызды ұстады, бір шоқ гүлмен келді ме? Мен алып бердім гүл. Шахмырза, иә, Шахмырза. Тұра тұрыңыз, сіз алып бердіңіз? Иә, мен гүл алып доставкамен үйіне жібердім. Шахмырза, Шахмырза.
Айтсам бола ма? Кеше біз өзіміздің қатысушылардың несі барда, группасы барда WhatsApp-та. Бір мақтанышпен жіберіп тұрды. Үміткер маған гүл сыйлады, фотосын жіберіп тұр ғойшы. Айсажан ба? Я, сөйтіп Жанель тисті де Айсажанға, не соны мақтаныш көріп тұрсың ба, өзің жібермейсің ба десе, хочешь мен саған жібере салайын осы гүлді деген сияқты. Жанельге әңгіме айтып тұр. Айсажан? Сыйланған гүлді сыйламайды, Айсажан. Жоқ, негізінде ол все прикол, приколмен болды негізінде. Прикол ретінде қабылдадым, сол үшін прикол ретінде де сол гүлді, сол гүл туралы ойладым. Но ол маған ыңғайсыз берді кішкене, өйткені я мужик. Это такое не принято, да? Можно я объясню? Мен түсіндірейінші. Не үшін мен гүл жібергенімді, себебі адамдар түсінбей қалады ғой. Біз эфирден кейін келесі күні кездестік, бір күн одан кейін Айсажанның отбасында пополнение болды, одан кейін сечонка сауыр қалды, біз кездесе алған жоқпыз. И мен жазып та жүрген жоқпын, особо себебі мен отдача өзіме қарай сезген жоқпын. Сондықтан ол маған жазды, почему не пишешь, деп мен айттым. Мен ойладым, мен сенен отдача көрген жоқпын, сондықтан сен жазғанды күттім дедім. Ол айтты, если сен мен саған келген жоқпын ғой, сен маған келдің, значит, ты ключевое слово было, ты должна меня соблазнять, ты должна меня покорять, деді. Саған внимание керек болса, давай я тебе отправлю цветы, дедім, да? Вот тебе внимание, деп жібердім, а ол оған қатты ашуланып кетті. Ну, типа, задели мужское эго, так скажем. А сен мекен жайын қайдан алдың? Мен оған айттым ғой. Сен өзің мекен жайынды жібердің? Жоқ, маған жазда, цветы хочешь, деді, да? Мен Аль-Фараби 99 деп жаба салдым. Жду цветы, деген сөзбен. Бірақ мен ойламаған. Екінші пәтер, иә, бүкіл Қазақстан. Да, жібергілеріңіз келсе. Квартирасында айта аламын. Молодец, Айса, сен ол сезінді сезін алмайсың. Жоқ, негізі. Молодец, сезін алмайсың. Маған надан гүл келген, қойшы, Нұр, сен әпер алмайсың ол гүлдерді. Сен айтпай қойшы, білемін, сен. Сен бір жігітке гүл әпер алмайсың. Ай, жігіттер, гүл сыйлау керек қыздарға. Мысалы, Бектастан үлгі алыңдаршы өткен жолы. Қандай, қайда Бектас? Өткен жолы қандай гүл күшті, үлкен гүл шоқтарын қоштасу үшін мысалы сыйлап жатыр. Ол қызбен болашағы жоқ, бірақ бақандай 101 Раушан гүлі бартерге сыйланды. Жарайды, неге Айсажанға гүл сыйлады және неге өзі талап етіп өзі ренжіп жатыр және таңсық жалғаса ма, жарнамадан кейін. Иә, гүлдерді Айсажан ботаға емес, бота Айсажанға жіберіп жүр екен. Айсажанның айтуы бойынша, сен бірінші қадам басып келдің, демек менің жүрегімді сен жаулау керексің, және міне менің мекен жайым гүл жібер деп күткен қыз жіберген. Иә, анау-мынау гүл емес. Деп ойлайсың сен, Камила, бірақ Айсажанның көңілінен шықпапты ол гүлдер, иә? Жоқ, Айсажан жаңағыда айтады да, бір гүл болғанда да енді бір гүл болса енді қымбат. Айсажан. 2000 теңге гүлін жіберіп, соңынша әңгіме. Қанша теңге екен? 26 мың теңге. 26 мың теңге, Айсажан. Иә, оны сатып жібермеймін сосын. Жартысыға кім алады? Айсажанның көптен бері гүл алмағаны көрініп қалды кәдімгідей. Иә, 2000 теңгеге қаяқтың гүлі? Жоқ, негізінде ол маған маңызды тема, өйткені мен каждый менің өміріме келе жатқан қызға гүл бермеймін, иә. Маған конкретно ұнайтын қыз болса, мен осы соған ғана гүл беремін. Ақбота да тұрсындай. Ақботаға сұрағым бар. Ақбота өмірінде ешкімге гүл сыйламады деп кәдімгідей бәсе сыйлаған. Айта аламын, өміріңізде ешкімге гүл сыйламадыңыз ғой, еркекке. Еркек адамға сыйламаған мен. Жаңа ойламайсыз ба, Айсажанның абыройын кішкене сүріп отырмын деп мына жерде. Түсіндіріп кетейінші. Просто мен Айсажан, ол өте жақсы адам, адам ретінде біз кездескенде де барлығы күшті болды да. Мен оны түсіру мақсатында жіберген жоқпын, просто өзі бастады да ойынды. И почему теперь обижается, мен соған таңғалып отырмын да. Ол өзі айтты маған, ты должна меня покорять, вот я тебя покоряю. Мен білмедім, мен басқа. Гүлді, сонда Айсажанның көңілін покорять еді гүлмен ғана ма? Ол наоборот, сенің вниманиең. Мен сұрағаным тек қана внимание, жазу маған. Айсың жан деген сияқты қалаған шығар, может, сен жан. Жан емес, сен оның наоборот абыройын үшін сүріп отырсың. Жоқ, просто маған ұнамады. Мен қыз басым, мен ол маған да оңай емес, мынандай жерге келіп, адамдардың алдына шығып, қыз басым мен жігітке бірінші қадам жасаған.
маған. Одан кейін мен ойладым, мен келдім, мен одан кейін ойладым, қалғаны еркектің тарапынан болады деп мен оған тура солай айттым. Я не знаю, какая у вас там система, мен ойладым, мен бірінші шаг жасап келдім, қалғаны барлығы сенен болатын шығар деп күттім дедім. Негізі системаның кінәсі жоқ, ол негізі солай. Жоқ, мен сұрадым солай, сосын тұрды. Басқаларды. Біздің система өмір кәдімгі, өмірде жігіттер. Басқаларды білмеймін, менде осылай деп айтты. Сосын ол менің намысыма тиіп кетті, да? Сондықтан мен жібердім Гүлді. Шақ мырза, мен айтайыншы, өтініш, Ақбота, қош келдің. Мен мүлдем қолдамаймын сені. Мен мында өз-өзімді түсіріп қанша жерлесем де, бірақ еркек баласын өзіңнің, сен өзің таңдап келген таңдауыңды түсіріп қазір мындашы. Сен өзің бірінші қадам таңдап, Айсажан таңдап келдің. Жосында Айсажанды қолдайсың ба? Мына жерде патша құсап бара, тақта отырған патша құсап отырған, мына жерде сен өзің келдің деп. Қайта келгеніне сен рахмет айтуың керексің ғой бұл жерде. Жоқ, негізі ол қыздың өзінің таңдап келген таңдауын өзі түсіріп отыр. Жоқ, мен жауап сен келдің. Мен тебе была бы приятна, мысалы сен келесің, сен бірінші адам. Сен адамға бірінші қадам жасап келесің, ол қалған қадамның барлығын сенен күтіп отырса, я же не мужчина, чтобы барлық қадамды мен жасап отырып, мен внимание бөліп, мен жазатындай. Негізі оны Камилаға қатты түсіндірмей қойыңыз, өйткені Камила шын мәнінде сіздікі дұрыс емес деп ойлайды. Өйткені осы маусымның патшасы ретінде енді қазір Айсажан отырды ғой, маған көңіл бөл деп. Алтыншы маусымда Мейірбек еді ол орында, және Мейірбектің үміткері болып Камила келген, және енді гүл сыйлағанын білмеймін, бәлкім эфир сыртында сыйлаған шығар, бірақ эфирде гүлден басқасының бәрін жасады. Кеттесе де кетпей отырып алдың ғой, кеттесе де кетпей кәдімгі. Негізі мына жерде мен Ақботаны қолдап жібергім келіп отыр да, өйткені не істеу керек еді енді, өзі сұрап тұр. Оған риза болып отқан Айсажанға қызы таңғалып отырмын да, иә берді, бізге көрсетіп ана сыртташы, маған гүл жіберді деп қайта-қайта. Молодец Айсажан. Кетейінші, бұл жерде Ақбота не үшін жасады, нұрс түсінбей отырсың сен. Ақбота намыссыз еркекті көріп кішкене намысын ояту үшін жасады. Бұндай сөздерді қандай еркектер айтады? Айсажан, саған гүл келді, сен намыстандың ба? Оянды ма намысың? Намысы жоқ, өйткені оның намыстанбайды ол. Күмісай, егер гүл беретін болса өзіші қыздың өзі, сосын гүл берген үшін ренжімесін. Сен гүлді адушы бердің ба? Мен ренжіп отырған жоқпын. Адушы бердің ғой гүлді? Мен адушы бердім, мен ренжіп отырған жоқпын. Жоқ, өзімді айтайықшы, сіздер айтып жатырсыздар ғой, Айсажанды қолдаймын немесе қолдамаймын, мен айтып отырған жоқ, мені қолдандыр немесе оны қолдандыр. Мен оны түсіру мақсатында ешқандай жіберген жоқпын, просто можно было отнестись к этому проще. Ол өзіменен внимание сұрады ма, маған тиіп кетті да ол сөздер, себебі мен қызбын бірінші очередьші. Сосын мен тем более айттым ғой, хочешь цветы дегеннен кейін ол маған адрес жібергеннен кейін, я сказал сделал человек, мен айттым ба, мен оны істеймін, мен оны айтқаннан кейін задний бергім келген жоқ та, и мен жібере салдым. И ол жерде ешқандай қандай да мен оны түсіру мақсатында ондай ойым болған жоқ. Ақбота, бұл жерде сізге вниманияны гүлме бер деп айтқан жоқ, сізге вниманияны басқа жағынан да беруге болады. Болашақта осы жағдай қайталанса, сіз сонда жігіттің намысына тиіп тағы да гүл бересіз ба? Жансая, сонда Ақбота деген Айсқа каждый день өз жазып жүру керек па? Сәлем, қалайсың, бүгін не істедің, қандай тамақтандың, давай бүгін кездесе, әрдайым Ақбота жазып жүру керек па? Гүл беруге міндетті емес, ол жігіттің намысына тиіп тұр бұл жерде гүл беріп. Если Айс өзі бірде бір сөз жазбады. Жоқ, мен бірде бір сөз жазбадым ба? Мен айтайыншы, бірінші бір-екі күн, когда у меня бәрі жақсы болғанда, мен өзім жазып жүр, кездесейік, жүр ресторанға барайық, жүр ана жерге барайық деп жазып жүрдім негізінде. Сосын үйдегілер мәселелер болған үшін мен айттым, сен неге маған уақыт бөлмейсің дедім. Сол үшін ғана, сол жерде ол гүл жібере салды, потом сол сайып. Сен сонда түсіндіріп хотя бы айтпадың ба, менде осындай жағдай болып жатыр. Менде стористе бәрі көрініп тұр, ол көріп жатыр. Адам деген түсіну керек, что адамда отбасында бір мәселелер болып жатыр, проблемалар. И кішкене өзімді, так как она со мной хочет, она должна немного теплоту проявить, внимание. Тогда солай жазу керек, сен оған білесің ба не деп жаздың? Маған внимание бөлсей, сен маған келдің ғой, солай неғып солай должна деп. Логически, да, смотрите, логика бойынша. Сен бар ғой, дұрыс должна деп айтпауың керек, сен кінәлісің бұл жерде. Жоқ, сен должна деген қате болды. Бірақ Ақбота не саған гүл бергені, Ақбота өзіне ұнап отқан сияқты мен көз алдыма. Жоқ, нормально. Логика бойынша айтсалайыншы. Сен должна деп жазбауыңсың. Жоқ, қараңыздар, в чем здесь схожесть? Логика бойынша далада мен тұрмын да, допустим, и маған қыз келіп жатыр. Танысайыншы сенмен деп. Естественно, инициация одан болу керек сол үшін. Со мен осы мінезде. Танысайыншы деп келді да, потом дальше сенмен сөйлесейікші, маған көңіл бөлші, мен саған не деп жазайын деп жазып жүрсем, ол менің қадірім де қалмай қалады ғой. Мен сарказм ретінде саған осы ма керек, саған внимание дедім да, мен саған жібердім. Айсажанға үміткер ұнамады, көңіл бөлді, сонымен деген бір амал тауып ойнады, қалжыңдасты, қалжыңды қабылдатты, и қалжыңды көтере алмай қалды.
Сумен от шықты. Взаимно ставь жерді. Жоқ, қалжыңды көтерамай қалып тұрған Айсажан. Өйткені қыз қалжыңды визуалды түрде көтеріп, күлжбереш беріп тұр. Қыздың айтып тұрған дүниесін түсініп тұрған жоқсыздар. Қыз айтады. Қалжың ретінде айтты, мен қалжың ретінде жібердім. Мына жақтан да тоқтап тұр ақыл. Тоқташ ақыл. Мына жақтан намек кетті, мен де мына жақтан намек жібердім деп жатыр. Бәрі жақсы. Неге жігіт оған ренжіп қалды деп жатыр. Қалжыңды ары қарай қалжың ретінде алып кетпей ма деп жатырсыз ғой. Оңай қабылдауға болар еді. Жоқ, ол айтты, мен неге солай ойға келдім, өйткені ол айтты. Девы сказала, сделала деген. А қыз, қыз болып ондай не идет қыздарға. Себебі біз еркек адамдардан ондай нәрсені көрмейміз, сондықтан өзіміз жасаймыз. Мен оны саған көрсеттім бір-екі күн. Қыздарға ондай жараспайды дейсің бе? Айттым ба жасадым деген? Айтайын ба неге қыздар сондай мінезді өзіне сіңіріп алды? Айттым ба жасайым деп? Өйткені еркектер ондай жасамайды да қазір енді сонда қыздар жасайды енді біреу жасау керек қой айтқан сөзінде тұру керек қой біреу сондықтан енді қыздар жасап жатыр жалпы бұл жерде менің таңғалып отырғаным қыздар қауымы Нұрсұлтан жарайды ол бұрыннан бері гүлдің фанаты ғой қыздардың өзі айтып жатыр да әй Ақбота сен жігітке қамқорлықты басқаша беруің керексің гүліңе деп яғни қол қойды. Жігіттің артынан мен жүгірем деген дүниеге қол қойып отыр қыздар. Қызық заман. Жарайды, жалғаса ма, жоқ па, Айсажанның жүрегін жаулай ала ма, оны жарнамадан кейін көреміз. Ең қызығы студияда қыздар Ботаға қарсы шығып жатыр, дұрыс емес, сенің жасағаның гүл жіберіп намысын түсірдің, басқаша да көңіл бөлуге болады ғой, және сен оған міндеттісің деп Айсажанның сөзіне қосылып жатыр, иә? Яғни бұл жерде конституциялық заң нөмір бір, жігіт қыздың артынан емес, қыз жігіттің артынан жүгіру керек, және қыз көңіл бөлу керек, бұл жерде келістік. Бірақ гүлмен емес қой деп отыр Жансая мысалы. Жоқ, мен бұл жерде басқаша позициясын түсінген жоқпын да, жігіт намысына жіберіп, гүл жіберіп, вниманияны егер бөлгің деп бара жатса, басқаша бөл деп өзіне жеке айттым. Жоқ, өзіне жеке айттым. Негізі Айсажанның орнында басқа қыз отырса, қыз отырса түсінетін едім да жігітке. Маған внимание бөл деп айтса, бірақ бұл жерде Айсажан сенікі де дұрыс емес. Қызға маған внимание бөл дегенің. Жоқ, бірақ мен жоқ, мен не, шын, маған ұнайтын қыз болса, мен оған бүкіл әлемді беретін едім, бірақ бұл қыз келді ғой, чтобы мені өзіне қаратуға. Е, мен сұрағаным, айта салайын. Сен бұл жерден жар табуға келдің. Жоқ, айта салайын. Ой, Жансая, қалай сайрап кеттің. Біз екі күн осы теманы абсурдать ететінде, сен толық та Айсажанға, я дұрыс, сенікі дұрыс деп, қанша рет айтқан едің. Біз сол кезде жоқ, Жансая, ол дұрыс емес деп саған түсіндіргендік едік. Жоқ, мен де Жансая қосылғым келеді, негізі бар ғой мына жерде. Бота, сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Негізі сізге почему цветы не даришь деп жазған жоқ, почему не пишешь деп жазған просто. Вот именно. Ода тұрған ештеңе жоқ, жаза салсаңыз деген ойдан мен негізі қазір айтып алайын. Менде қазір үміткерім бар, маған да жазады. Бүгін кездесеміз ба деген сияқты, бүгін кешке боссыз ба деген сияқты жазады. Онда тұрған ештеңе жоқ, ол внимание дегенде. Былай айтайыншы, Димаш, ты должна меня соблазнить деген сөзге қандай іс әрекет жасау керек еді қыз баласы? Қалай онда? Гүл бермесе не істеу керек еді онда? Димаш, сен сұрайшы? Өзің еркелігімен қыз деген жігітті саблазнять ете алады. Ой, Нұрс қойындашы, еркелікті пазван куу деген сияқты. Менің ойымша Айсажанның кішкене абидасы ойықта емес, Айсажанның өмірінде кішкене. Жігіт кездесуге шақырмаса қалай еркелесін? Онда адресін жіберген кезде өзі бар еркелеп қайту керек пе? Камила, бізде мысалы Айя бар, иә, Жансая бар. Көңілді гүлмен емес, басқаша білдіру керек деп. Нұрсұлтан отыр қасында мысалы, иә. Қыз баласы, сен мені жаулауың керексің дегенде ер азамат, гүл емес басқа дүниелермен де көңілін жаулау керек деп. Қазір эксперимент. Сен Айя Нұрсұлтанның көңілін еркелікпен жаула. Кеттік, дәл қазір. Мен бұл жерде басқаша түсіндірген болатынмын ғой. Жоқ, егер маған солай айтса, мен өзің жаса деп айтатын едім, мен оған приколмен прикол. Кеттік, Нұрсұлтан саған айтты, жүрегімді жаула менің, сен ғой маған келген деп, ал жаула давай, кеттік. Айтатын едім, өзің жаула деп. Неге? А неге Ақботаға дарасың? А неге Ақбота өзі солай жасамады, ол бірден гүл жіберіп дұрыс жасаған деп қой жігітке? Жоқ, екеуі екі жақта, не істеу керек? Жігіт адресін жіберіп тұр үйінің, қыз не істеу керек?
Онда сіздердің айтуыңызша, онда үйіне барып алып, қасында еркелеп жүру керек онда. Білмеймін енді, басқа қыз ештеңе. Ақылы еркелеп. Одан орында болсам, ты реально Айсажан гонишь деуші едің? Ты что, адрес мен отправил? Сосын, ол жаулау емес қой. Ақылы жаулау керек. Ол конфликт қой. Ол конфликт қой, е. Менше деген Айсажан тексеріп отыр, сынақ ретінде он көріп отыр. Ай, жақтай бермеш, ақыл. Ақыл сен егене шақасын. Шақмырзайды салайшы. Мен алдай деген сынақ ретінде Айсажанды ана екеуін апарғам ғой. Тексеріп отқан жоқ, брат, Айсажанның қанында бар ол. Семьясында бар нәрсе, қанында бар нәрсе ол. Ешқайда алып кетпейді. Мысалы, құсамасаң тумағыр дейді ғой. Оның сестренкасы сондай болса, ол ертеңде оның қанында бар сондай. Жайық, сен артық айтқан жоқсың ба? Артық айтқан жоқсың. Үлгі болып отыр ғой. Сен семьясына тисе берме, ол жалғыз отыр ғой. Үлгі беріп отқан семьяны көріп тұрған жоқпын мен. Бүкіл елге жариялап пропаганда жасап отыр бәрі. Жоқ, жайық. Егер сәл бүйтсе оның отбасын қозғайсыз. Ал сен неге жақтап өзіне айтсаңыз болады ғой, сізге келіп сіздің ініңізді, қарындасыңызды ешкім қозғалмайды ғой. Адамның өзімен сөйлесу керек қой. Өйткені менің семьям идеальный. Сенің пробежкаң неде жүреді, клубта жүреді. Сен клубта жүрген үшін сен де клубқа еріп кеткен жоқсың ғой, дұрыс па? Ол чистый, менің бауырым, ол чистый натурал. Чистый натурал. Айсажанның бойынан мен ондай қасиетті көрген жоқпын. Араласам, мен саған қалай көрсетемін оны? Мен саған қалай көрсетемін оны? Қара, қыз жассын, мені жауласын, анау мынау деген сияқты гүл берді. Дұрыс қой. Соны кәдімгідей айтып отыр да осы жерде. Сен сияқты мамасының баласы болып жүрген жоқ. Қалу керек сияқты. Былай ғой, Жайық, ол деген семьясына ошек алып келген жоқ. Сен деген семьясына алып келіп отырсың да, қайда тисе отырсың семьясына? Өйткені дұрыс қой, қанында бар ғой. Сен қанда бар секілді ғой. Семьяңды деген бір бойға қалып келеді. Сенің кішкене дұрыс емес болып жатыр. Айс, сен қателесіп алмадың ба? Бұл бір болайық жобасы. Сен клубта емессің, соблазни. Ты должна меня соблазнать, деп соблазнять. Сөйтіп айтатын, сен клубта емессің. Клубыңа барасында айтасың. Сен өйтіп шатастырма бұл қызбен. Хорошо, бұл жерде жақсы ниетпен саған келіп отыр. Дұрыс қой. Жігіт адам, тағы да Шахмырзаның айтып жүрген сөздері де бар. Жігіт адам, сенің үйіңде не болып жатса да, қандай жағдай болып жатса да, если сен қаласаң, көңілді бөлесің, ешқашан сұрамайсың қыздан. Ешқашан жігіт адам қызға жаулап ал деп айтпау керек, айтпайды. Ол дұрыс емес. Жоқ, айта салайын, иә. Еркектерде, допустим, болады, мен отбасымға берілген, отбасымен бірінші орында болады всегда. И өмірде отбасында бір нәрселер болып жатқанда, артында жігіттің артында кім тұрады поддержка беріп? Естественно, қыз болады. Әйелің ба? Әйелім емес, енді жұбың ба? Ол ешкім емес саған, ол саған келіп отыр танысу үшін. Сен ашуың керек, саған келіп отыр сені таңдап, сен ашуың керек. А Гүлбергеннің не үшін қателік деп ойлайсыңдар? Ол сонда былай сөзбен жауап Күмісай, онда саған солай айтсын. Ақботаның просто қалағаны былай болды. Ақбота үндемей-ақ кете салуға болатын еді. Бірақ ол Айстың дұрыс емес екенін түсінсін деді. Бірақ сен Айс түсінбей отырсың. Мен оны түсінбеймін. Бір жігіт болсын, дұрыс намысы оянсын деген. Бірақ сен вообще намысың жоқ болып отыр мына жерде. Күмісай, сен Ақботаның орнында болсаң, еркек намыс бар ма сенде? Күмісай, сен Ақботаның орнында болсаң, ұнады ма Гүл қабылдаған? Мен қабылдаған жоқпын. Онда ақшасын қайтарып бер оны. Қайтарайын, мен айттым 101 роза саған жіберейін ертең деп. Жоқ, ақшасын қайтарып бер дәл қазір. Шақмырза, мен не үшін барлығы мына жақта Айсажанға жабылып жатсыңдар? Жайық, сосын сенің құқығың жоқ. Именно Айсажанның жаңағы, именно емес енді Айсажанның отбасына тисуіңе. Ол да жеке тұлға, өзің айтып отқандай. Сенің анаң туралы мында ешкім айтып жатқан жоқ. Маменкин сыночек деп жарайды ма? Камила, дұрыс айтып отырсың, мына жерде. Жайық, сен. Жоқ, шынымен ғой, Шахмырза, мен айтып алайыншы. Айсының бойында кемшілік болса, соған тиіс та, оның семьясына, лишесіне олай өтпей ақ қой, бауырым. Я, шынымен. Келесі жолы. Айта қойшы. Тисем, семьясына тисем. Өйткені менің қазағымды құртып жатқан, менің қазағымның несін осындай семьялар, осындай семьялардан шығады. Ертең бәрі осыны дұрыс екен деп осының артынан жүреді. Шахмырза, мен айтайыншы, мына жерде Жайық айтып жатыр ғой, семьясы мынандай, сен бүйтіп жатсың, сен ондай юбка киіп кимесіне кім кепіл деп. Жайық, менің ойымша, сенің мысалға менің семьям идеальный деп тұрсың ғой, анаң менің естуім бойынша голосовойда қатты боқтап сөйлейді да, ертең сен сөйтіп біреудің қарындасына боқтап сөйлемесіңе, анаңнан көрген тәрбиені басқа қызға көрсетпесіңе кім кепіл? Неге ол біреудің қарындасына тиісу керек? Анасы боқтап сөйтіп сөйлеп отқан кезде сен дәл сондай Жайық сияқты болып отырсың ғой оның анасына. Жоқ,
Олда біреудің анасына тиіспесін, мен оған... Жоқ, тыңданды. Біреудің анасына тіл тигізбе, серьезно. Жоқ, ешкім-ешкімнің анасына... Бектас... Ол боқтап сөйлет деп, жала жауап бәдің бірей. Бектас, сен түсініп ал, бірінші түсініп ал. Мына жерде отырып ал, ол оның әпкесіне түсуге, тиісуге, оның қандай құқығы бар. Өзі қорғай алады. Жігіт, ондай болатын болса, қарандар, ондай болатын болса, менің семьям идеальный деп айтпау керек. Ешкімнің семьясы мына жерде ешкім, ешқандай идеальный емес. Бәрінің өмірінде жайықтында, бәрінің өмірінде бір минус болады. Бүкілінің семьясында бір жақпайтын бірдене болады. Все равно ол нәрсе факт. Мына жерде келіп алып, Айсажан, сенің қарындасың, сенің әпкең осындай деп, онда юбка киіп кел деп айтуға жайықтың правасы, мына жерде ешкімнің правасы жоқ. Сенің де правасы жоқ. Мамасына айтуға жынсая. Жоқ, ешкімнің правасы жоқ. Сенің де правың жоқ анасына тигізуге. Менің айтпағаным дұрыс емес. Сен тигізбеуің керек, айтпауың керек. Менің анасына тигізіп менің ол ана жынсая. Менің айтқаным не прав болатын болса, ол да біреудің әпкесіне тиіспесін, өзінің қатесін бірінші түсініп алсын. Ол жайыққа қазір мен айтпасам, ол тисе береді, тисе береді, бірінші өзінің миын саралап сөйлесін. Бәріміз айтып отырмыз дұрыс емес деп, бірақ сен именно дұрыс емес деп айтсайшы, неге анасына тіл тигізіп отырсың? Мен не деп тіл тигіздім, кім сай? Айтып отырсың ғой анасын, сөйтіп сөйлейді, кім кепіл деп. Бірақ отыр емес. Боқтап сөйлегені ол... Боқтап. Моня анасы. Анасы боқтап сөйлейді, мен де естігем. Шах мырза, мен айта берейін бе, деп боқтап сөйлейді. Анасы айғайламаңдаршы. Құмысай. Айғайламай сөйлеші, Құмысай. Мен де естігем болатынмын. Кеше анасының жіберген голосовойында анасы өте мейірімді, өте жақсы сөйлеген. Ана самам деле мамасы боқтап сөйлейді. Мен де голосовойын естігем болатынмын. Бұл жерде сен қарындасына десең, жансая да имеет право сен отбасына. Кім боқтап сөйлемейді? Қазіргі заманда кім боқтап сөйлемейді? Менің анам өздерің бір анамды боқтамайды. Менің анамның маған боқтағаны мен құлағыма майдай жағады. Өйткені ол маған жақсы болсын деп істейді. Сендердің шаруаларың болмасын онда. Ал бұл жерде қоғамның нәрсесі, қозғалып жатыр. А қоғамдағы қыздағы қыздар үйіне барып жатқан мәселені қозғамай, неге оны қозғайсың? Неге онда Заринаның үйіне барған кездегі мәселені сен неге қозғамайсың? Ол дұрыс, ол күшті. А сен үшін қыздың үйге барып, сендерге тамақ істеген дұрыс, ал басқа жағынан қара. Сен таңдап аласың. Ол біздің қоғамда бар нәрсе, ал бұндай нәрсе, бұндай иттік біздің қоғамдан жоқ нәрсе. Соны бұлар, соны істеп отыр. Хиджапта қызды алмаймын деп, хиджапта қызға сөз тигізген, сенің де қоғамға жат нәрсе істеп отырсың. Ой, сен, ешін, яға қалай тиісіп отқан, ешін тиісіп отқан біле отқан жоқсан, қазірші? Қалай тиісіп отқанды білмеймін. Аше, аргументсіз сөйлеп отырсыңдар да жақсы. Аргументпен тиісіп отырмын, сен оның не имеет права отбасына тиісуге, отбасын қозғауға. Менің анам туралы айтып отырсың ғой енді. Кімнің анасы, кімнің әкесі бұл жердеші? Балаларына ұрсып, голосовой жіберіп, боқтап сөйлемеді. Барлығымызды түзетеді, барлығымыз сөйлейді. Менің анам, Айсажанның қасына қараған, Айсажанға қараған кезде нағыз ер мінезді кісі. Жайықтында. Кәдімгідей бүкіл бір 70 адамға жұмыс беріп, соның қамтамасыз етіп отқан кісі. Сондай кісіге, сондай мінез керек, қайсарлық керек. Бір минут. Өтіп боқтамау керек. Бұл жерде Дейбардың личностьына өтіп боқтады дұрыс емес ол. Боқтасаң саған боқтасын. Қойындаршы осы, ана, семья дегенде, қойындаршы ондай, субординация сақтандаршы. Жайықтың мамасы күшті, кімнің мамасы мықты, енді өзінің арақатасын шешіндерші. Өзінің арақатасын боқтаған семьяға кірмендерші. Ақыл мына жерде қарашы, оның ешкімнің анасына тиісіп жатқан жоқ. Екеуіндерді не прақсыңдар, менше. Жайыққа олай сөйлесе мейлі да, ол ана орамалды қыз деп тұрып, ол Ділбарға, Ділбардың сторонасына боқтап айтты да. Анасы дұрыс айтады, анасы дұрыс айтады. Бірақ жайық мағаққа шығарған дұрыс емес. Ақыл тоқтай тұршы, пожалуйста, тоқтай тұршы. Ол маған менің личный СМС-ыма келген голосовой. Сен қасында отырып, мен просто естідім. Ол Ділбарға айтқан жоқ бетіне. Ол маған айтты голосовоймен. Анасы дұрыс айтты. Шаруаң қанша сен мен анам кімге боқтап маған жазып жіберетіні? Шаруаң қанша сен? Ал бұл біреудің қызына боқтауға не имеет право? Шаруаң бар. Не имеет право? Ол анаң болса сенің анаң, Ділбардың анасы емес. Ділбардың личный өміріне өтпесін, боқтамасын. Ертең сенің балаң осындай кім Никонет сияқты юбка киіп алып қыз болса не істейсің сен сонда? Берем, қызымды берем соған. Біз қазақпыз, бізге жат нәрсе ол. Ол өзінің өмірі, өзі сол таңдауды жасап қойған жайын. Сен не жұмысың бар? Өзінің өмірін солай сүргісі келеді, солай сүре береді, ар қарай да солай сүре. Я не хочу, чтоб мен ертең қарындастарым осыларға құсап өскенін қаламаймын. Сенің қарындасыңның ақылы, миы бар болса, ол ар қарай өзін дамыта алады. Егер еліктегіш қарындас болса, еліктейді, ар қарай да сондай қызығы. Барлықтарыңыз бір минут тұра тұрасыздар ма? Бір сұрақ қояйыншы. Сен Айсажаннан не талап етіп отырсың? Айсажаннан еркек ер мінезділікті талап етіп отырсың. Не істейсің?
Не істейін, не? Қыздан внимание күтпей, өзі қызға внимание аударсын. Қыздан гүл алмай, қызға гүл жіберсін. Қыздан гүл алмай, қызға гүл жіберсін. Ұнатпайтын қыздарға қалай мен гүл жіберемін? Мен тек қана ұнататын маған конкретті жүрегіме жаққан қызға жіберем. Онда неғып сен таныстықта жалғастырдың? Ұнамайтын болса сразу неғып қайтармадың? Жоқ, біз таныстық қой енді, бірінші екі енді бастады қой. Енді бастадық, мен ойлаған енді дайшы болшы. Қараш, сен гүл қабылдап қыздан. Соны барлық қатысушыларға көрсетіп шыққан кезде осындай тақырыптың көтерілуін сездің бе жалпы? Әрине, иә, мен айтқаным ол. Жоқ, мен жай ғана сұраған қатысушыларға, это нормально, сендерге сондай болдың ма? Сондай, просто менде өмірімде бірінші рет болып жатыр. Так как мен сөйлесатқан адамдар осылар ғана болып жатқан үшін, солардың мнениесін сұрадым. Күшті ғой, приятно ғой. Не совсем приятно, ондай. Айсажан. Жоқ, мен Айсажанға бір сұрақ қояйыншы. Айсажан, өзің мысалға қалжың ретінде айттың, қыз қалжыңыңды қағып алып кетті. Неге ренжідің? Ренжі емес ол, кішкене не приятно. Неге ашуландың жарайды? Жарайды, өткені ол мое мужское задевает. Ана мен сұраған оған жай ғана уақытты звандап сөйлеп, кешке кездесейік, қалайсың, не болып жатыр. Бірақ ары қарай қалжыңдасып кеттіңдер ғой екеуің. Сен мысалға адресіңді жіберген кезде шынайы ниетпен жіберген жоқсың ғой, қалжың ретінде жібердің. Иә, мен жіберген ол қызда қайтқан жоқ артқа, қалжың ретінде салып жіберді. Неге ашуландың? Неге ары қарай қалжың ретінде қабылдай салмадың? Жоқ, оны қабылдай алмаймын, өйткені мен өзімді еркек санаймын, и для меня как мужика это неприятно, не принято у нас такое. Может, басқа жігіттерге болады, но менде ондай жоқ. Мынандай сұрақ қояйыншы, мысалы, ер азамат қыз баласына сен менің жүрегімді жаулауың керексің деп айтпайды негізі табиғатта. Өйткені табиғат солай жаралғанда біз негізі қыз баласының артынан жүгіреміз. Енді ол тек қана адамзатта емес, тіпті жан жануарларда да сондай. Яғни аналықтың артынан жүгіреді ерлер. Бірақ сен соны нормально ретінде мысалы Ақботаға айттың, е? Сен менің жүрегімді жаулан керексің деп. Неге біреуі нормально де, екіншісі не нормально? Ну, мен ойымша, мен махаббатын табу үшін мен жасау керек емеспін. Мен ойымша, махаббатым, я почувствую это, и тогда өзім жасаймын бір нәрселерді. А так, келген адамдармен, келген қыздармен, мен өмірімде келіп шығып жатқан қыздармен, бәрімен мен гүл сыйлап, или өзімді артынан жүгіріп, олай өмірімде болмайды. Гүл сыйла деген жоқ. Жоқ, вообще... Сен айттың ғой оған. Менде ондай өмірімде болмапты, жауыла деп. Жоқ, негізі. Сен мысалы танысқан әр қызға айтасың ба, сен менімен таныстың ғой, сен менің жүрегімді жауыла деп айтасың. Иә, иә. Бәріне сөйтіп айтасың. Жоқ, кім менімен танысқысы келеді, конкретно айтамын, иә, сен менімен сөйлескің келсе, ну, зацепи меня чем-то деймін. Сможешь, не сможешь, не сможешь, френдзона. Бұл жерде логикалық келіспеушілік бар ғой, бірақ, иә? Бірақ енді шақ қазаның дұрыс емес ол негізі. Просто менде сондай... Зацеби меня чем-то болса, онда гүл ал. Психологически мен... Жоқ, менде просто басып кішкене этот... Айтқандай, дұрыс істемейді. Психологическая, наверное, бір нәрсе, бірақ... қыздардан мен сондай требовательный. Мысалы, қараш, менде де... Енді бәрі ойлайтын шығар, Шақ мырза өмірге туа бітіп, үйленген болды деп. Олай емес, менде тура осы жолдардан жүріп өттім. Менде қыздармен таныстым, бірақ мысалы маған ұнамайтын қыз, маған көңіл бөліп жатқан кезде мен ешқашан сен менің көңілімді жаула, ойбай, удиви меня чем-то деп айтпаппын. Мен тек қана ақырындап, сыпайы түрде қыздың өмірінен жоқ болып кетуге тырысам болды. Яғни хабарласқан кезде бос емеспін деп минимумға алып келесің сөйлесуді. Содан кейін қыздың өзі де жалығады, басқа бір ер азамат таңдайды, оның жүрегін біреу жалайды. Бірақ маған қыз ұнаса, онда мен оны таңғалдырамын. Яғни қыздан бір мені таңғалдыр деп талап еткен еркекті әлі өз басын көрмедім мен. Шын айтам. Просто мүмкіндік, может быть, сейчас не смогла, бірақ сосын сможет как-то зацепить деген мен оймен жазған олай. А оны не үшін? Ол саған мәжбүр емес қой сені цеплять ету? Енді ол менімен танысқысы келіп жатыр ғой, енді адам маған келіп жатыр, логика бойынша. Қара, Айсажан, танысқысы тұрмысқа... Сен де таныстыққа мұқтаж болып келдің ғой, Айсажан. Тұрмысқа шығу үшін емес, танысу үшін келіп отыр ғой, сен тану үшін. Яғни дүкендегі сатушымен де танысамыз ғой, тура солай танысу үшін. А, Айсажан, аха, түсінікті, Ақбота, иә, деген сияқты әңгіме. Таныстық, бұл жерде жүрек жаулау деген дүние емес. Таныстық. Сен кішкене мына жерге қыздардың келуін басқаша қабылдайтын сияқтысың, иә? Мен саған ғашықпын деп келді деп ойлайсың ба? Олай емес, енді как минимум ұнатам адам ретінде, сол үшін мен сенімен болғым келеді деген нәрсе. А ол дұрыс па, қыздар, жігіттер? Жігіттер әсіресе. Сендерді мысалы қыздар таңдап келсе, мен сені ұнатам деген де сөз емес менің ойымша. Ғашықпын деген де сөз емес. Талғамымдасың, яғни мен сенде жігітпен танысып көрер едім деген сияқты ғана. Иә, негізі кішкене ұнатумен келеді деп ойлаймын. Былай фейсті түріңе қараған кезде де мына жігіт кішкене келбеті ұнап тұр деген сияқты кішкене ұнату сезіммен келеді деп ойлаймын, тек қана таныстыққа бола емес. И Айсажанның ұстап отырған позициясын мен бір жағынан дұрыс деп ойлаймын, себебі мұнда келген енді қыздардың ішінен
таңдап алуымыз керек қой, ең өзімізге ұнайтын, өзіміздің жүрегіміз қалайтын. Жоқ, сен мысалға айтасың, қыз баласы қадам баспау керек деп жаңа ғана бағдарлама басында Айжанға айтып тастадың, е? Болмайды қыз баласына қадам басуға деп. Қазір айтып отқан әңгімең басқаша. Біз таңдауымыз керек. Иә, сіздер бір ортақ бір нақты бір шешімге келсеңіздерші, қалай болсын? Айтқым келгені, смотри, біз жігіт болған соң енді қызып жігіт сүйгенін алады дейді ғой, сол сияқты жақсы көрген адамымызды үшін күресеміз, ал өзіңе ұнамайтын қыз үшін енді. Мысалға Айжан, Айжан тұрып жаңағыдай екі рет өзінің ниетін білдірді, иә, бірақ келген үміткерлер де өз ниетін білдіріп келеді ғой. Қыз бірінші қадам басып келеді ғой. Оған не дейсіздер? Мысалға сен бүгін айттың, қыз баласы ешқашан бірінші қадам баспау керек дедің. Енді үміткерлер не істейді енді саған? Иә, қалай танысу керек? Қалай танысу? Қалай таңдайсың? Және менің бір таңғалатыным, мысалы, жайға айтып жатыр ғой, иә, ұлтымды құртып жатыр деп. Және бір сұрақ, иә, Айса жаннан не талап етесің? Қыздан гүл алма. Қызға көңіл бөл. Бірақ тура сол сөздерді мысалы Нұрсұлтан айтып жатқанда, гүл сыйласа алғанда тұрған не бар? Қыздың өзі ғой гүл беріп жатқан, жалпы қыз ақша берсе онда тұр, оны алса не бар онда тұрған деген кезде ешкім ешқандай қарсылық білдірмейді, әсіресе жайық. Неге Айса жанға келгенде триггер? Қызық. Жарнамадан кейін тоқ етерін білеміз. Үшін өзінің отбасы идеал деп есептейді, және олай айтуға құқығы бар. Қанша жерден анайы сөздер айтатын адамдар болса да, бір дұрыс емес адамдар болса да отбасының ішінде, Айсажан үшін өзінің отбасы идеал, бітті, басқа отбасыларға қарамайды да. Жайық үшін өзінің отбасы идеал. Енді анасы анайы сөздер қолданады дейді, енді менің анамды ашуландырса, жайықтың анасынан асып түседі. Сондықтан менің де отбасы мен үшін идеал. Мына жерде енді отбасыға қатысты әңгіме айтқанымыз орынсыз. Ақботаға ешқандай әңгіменің керегі де жоқ болып отқан сияқты. Өйткені мен ұнатсам, ол қызға гүлде жіберем, барлық дүниені жасайым деген Айсажанның сөзінен кейін Ақботаға қалған әңгіме керек емес деп отқан сияқтысыз, е? Мен негізі ол гүл жіберген мақсатта, мен шынымен де бір шаг жасайын, может, болып кететін шығар деген мақсатпен жіберген жоқпын. Просто ол өз айтты да, ты же знаешь, у меня и так хватает женского внимания депші. Сосын женского, если женское внимание хватает етсе, неге таныстыққа мұқтаж болып отырсын деген оймен жайғана жібердім. Бірақ мен шынымен де танысып көрдік, болмады, демек ешкімге реніш жоқ, адам ретінде мен қатты сыйлаймын, өте жақсы еркек, внимательный. Сондықтан болды, ешқандай да ренішім жоқ. Иә, бұл жерде сіздердің түсінбегендеріңіз, Айсажан, бүйтейікші, жаңағы да ұлтымды құртады деп отыр ғой. Мен жалпы жігіттерге айтайын, ұлтты құртатын екі жүзділік және жігіттің майдалануы екеуі. Есіңде болсыншы, Айсажан, еркек гүл алады. Егер ол әртіс болса, жоқ, мен алмаймын. Әртіс болса, сахнада өнер көрсетіп, жанкүйерлері келіп гүл сыйласа, еркек гүл алады. Еркек гүл алады, егер ол ардагер болса, 9-шы майда кәдімгі бәріміз ардагерлерге гүл сыйлап, кішкентай кезімізден үйренгенбіз, және ардагерлер гүлді алады. Басқа жағдайларда дәрігер гүлді алады, жаңағы ресми мерекесімен құттықтаған кезде. Басқа жағдайларда қыздан ер азамат гүл алмайды, қабылдамайды ешқашан. Бұл жерде Ақботаның саған гүл жіберу, ол да бір сынақ. Сен ғана сынамайсың таныстық кезінде, сені де сынайды. Және сынақ кезінде сен өзіңді қалай, осындай ыңғайсыз жағдайда өзіңді қалай көрсетесің. Осы ең маңызды сынақтың көрсеткішінің бірі. Мысалы, гүлді жібергеннен кейін, қабылдағаннан кейін, бірден үнсіздікпен, кәдімгі, оның үйінің адресіне сенің атынан гүл келіп, бірде бір болсын, мен де гүл сыйладым, ал сенің гүліңді мына анаңа бері табыстайық деген сияқты бір әрекеттер жасасаң, менің ойымша Ақбота оны бағалайтын еді. Бірақ қызығушылық жоқ деп отырсың ғой. Ақбота келген кезде айтты ғой саған, мен арақатынастан нөмір бір болып шаршадым, мен жігітті сүйреулерден шаршадым, мені сүйрейтін ер азамат керек, мені күтетін ер азамат керек деп. Сол себеп табиғаттан келіспей қалдыңыз. Ал Ақбота, негізі Айсажанның белгілі бір көңіл сұрауының өзі орында. Айтқан сөзі орында емес, сен маған көңіл бөл деп. Бірақ неге осы сәтте көңіл бөлмедің деп бір ойланып қалу орында деп ойлаймын. Өйткені қараңызшы, отбасында үлкен өзгерістер болып жатыр, иә? Өткен жолы сіздің таныстығыңызда отбасы жайлы үлкен әңгіме айтты.
оның үстіне жиені өмірге келді. Ауру перзент ханада жүр, анда жүр, мында жүр, шапқылап жүр. Шын мәнінде сіздің тарапыңыздан бір сыйлық келсе орын дейді. Бірақ ол сыйлық гүл емес, мысалы, бау берік болсын деп, кішкентай баланың мысалы бір киімі деген сияқты, е? Немесе анаға қажетті құралдар, мысалы, бау берік болсын, біз таныстық қой, сенің отбасыңда қуаныш болып жатыр екен, менің бір қосқаным болсын десеңіз, Айса жан ойлайтын еді, мәссаған, мына адам тек қана менің бір келбетіме, образыма емес, менің өміріме тереңімен бақылайды екен, өте сондай зерек адам екен деп ойлайды. Ал Айса жанға менің ойымша өте зерек адам қажет қасына. Сол себепті сіздер келісе алмай қалдыңыздар. Бірақ бұны бір ұрыс халіне алып келмей. Мысалы, Ақбота, менің өмірімдегі өзгерістерді көріп жатсың ғой. Сенің де бұл өзгерістердің ішінде болғаныңды қалаймын деген бөлек, сен маған келдің ғой, мені жаула деген бір бөлек. Екеу екі түрлі дүние. Біріншісін еркек айта алады, екіншісін еркек айта алмайды ешқашан. Бұл табиғатқа қарсы. Бұл есіңде болсын өтініш. Ал таныстық менің ойымша сендерде ортаға шықпай ақ тоқтаған сияқты. Шақкер мырза, мен бірнеке айтсам бола ма? Ақботаға. Ақбота, енді бұл жерде өзіңнің ниетіңді білдіріп Айса жанға келіп отырсың ғой. Біз Айса жан екеміз екі түрлі адамбыз. Бірақ та Айса жаннан сен өзіңе керек еркектік вниманияны көре алмадың шы, сол қазір көріп отырмын. Нағыз еркекпен танысып көрін келе ма? Мен саған қалай еркектердің қыз баласының қалай еркелеу керек екенін, еркектердің қалай қызға внимание бөлу керек екенін көрсете аламын деп уверенно 100% айта аламын. Ол таныстық алаңы. Қазір сенің бекерден бекер өстіп кетіп қалғанды қаламаймын. Сондықтан таныстық алаңы болғаннан кейін екеуміз осы жерде танысып көрсек қалай болады? Мен саған қол қатасысам. Айт қой, опасно. Қорықпайсың ба? Ақбота. Ақбота, қараш. Жауабыңды айтпай тұрып, мен айтар едім саған. Не дейсің, Дилбар? Жайық бастамастан бұрын Алла разылық үшін деп айтты, өйткені я дейді. Давай. Жоқ, Ақботан көзінен көріп отырмын ба? Рекламада да Ақботан қасына барып, или осы жақтан өзімнің көңілімді білдірген болатын. Басынан екеудің таныстық тоқтайтынын білгенмін, сондықтан рекламада да мен өзіңе қарап отырдым ғой. Я дұрыс па? Сені қолдаймын, етемін деген сияқты. Ол деген менің саған деген ынталық. Бізге тілек ниетім. Ақбота, саған айта кететін кеңесім. Осы халықтың алдында менің көңілімді қайтармай, мен танысып көруге рұқсат берсең, бір мүмкіндік берсең, мен саған нағыз еркектердің қалай танысатынын көрсетемін. Ақботаға кеңес айтқым келіп тұр, я, мен өзім де Жайықпен таныстым ғой. Байқадым, өте сөзінде тұратын мықты сондай бір романтик ер азаматтардың бірі. Сондықтан да бір мүмкіндік беріп көрген дұрыс болады. Бұл жерде сарказм өткен сияқты. Және бұл сөз бүгін ғана айтылуы мүмкін. Ертең кездескен кезде ұрысып тастауы мүмкін. Басқа адам шықса мүмкін. Егер еді келсе. Сен жай ғана бұл жерде кетіп қалған, қалып тұрған жоқпын мен. Бір жағынан бірақ бар ғой. Басында орамалы жоқ. Анасына ұнайтын қыз шығар, кім біледі. Жоқ, менімше қате болатын сияқты. Себебі мен бұл жерге Айса жанды таңдап келдім. Таныстық алаңы ғой бірақ. Рахмет көп-көп ниетіңізге. Бірақ қате болады мен тарапымнан. Қате ешқандай да қате болмайды негізі. Егер сен бұл жерде қатысушы болсаң, мен саған үміткер болсам қабылдайтын едің ғой. Сол сияқты маған да бір таныстық бергеніңді қалаймын. Жайық, иә, дұрыс, сен бұл жерде танысу алаңында отырсың. Айса жан. Орныңды босатып бересің бе? Әрине, Жайыққа, конечно, красавчик. Уже екінші рет екеуміз не қылдық шы? Қазір енді жарайды, бұл жерде отырғаннан шықпайды негізі шы. Просто таныстық алаңы болмай, танысып көрейік. Жайық, неге үнемі Айса жанмен орын ауыса бересің сен? Шаршамадың ба? Алдында да Айса жан, мен орын ауыстым. Сіз менің үмітіңізді өзіңіз, мен жоқ. Дилбар, осы жерде қоя тұрайықшы. Жайық, молодец, осы жерде танысып көре бер, иә. Сіз де мүмкіндік беріп жатырсыз. Жайықтың тарапынан қыз балаға сыйластық бар, әрине, оны байқайсыз алдағы уақытта. Мүмкіндік беріп жатыр ма? Өзі келді, өзі отырды. Жоқ, Ақбота, негізі біздің ортақ таныстарымыз бар екен. Алдында Инстаграм парақшаңа кіріп көрген бе сені? Негізі. Иә, Бота, сізден ешкім сұрамайды, ертең той дайындала беріңіз. Сондықтан жігітке расымен де ұнаған сияқтысыз. Шынымен. Таныстық алаңы ғой енді, сіздің ішіңізде тұрғаны ел не айтады, жұрт не дейді деп жатсыз ғой енді. Ешкімнің сөзінен ұялмаңыз. Бұл жерде Жайық сізді қимай тұр. Бір көрдім, енді жіберіп алғым келмейді деп жатыр ғой. Просто қараш, таныстық тоқтат, сен үміткер болып қазір мына жақта шығып кетсең, болды, бұл жаққа келмейсің. А мен сені жібергім келмейді. Сондықтан бір танысқанда тұрған ештеңке жоқ деп ойлаймын.
бір танысып көрек. Айсажан, қыздың жоқ дегенінде осы табиғатсыз етеді негізі. Қыздың жоқ дегенінде қарамайды еркек адамдар. Қойшы жайық, енді бір ары-қарай соны алып кетпей. Алдағы уақытта көреміз енді. Жайық бар ғой, сенің сөзіңді сөйлеп, қызға ымдап, келіс деп біз айтып жатырмыз мына жерде. Қыз тоқтат, жоқ деп кетіп қалайын деп тұрған еді. Дегенмен бір мүмкіндік беріңіз деп. Енді бізді ұятқа қалдырмайсың деген үміттемін жайық. Жоқ, ұятқа қалдырмаймын. Сол себепті мен де сөзімді қоса салғаным дұрыс шығар, иә? Танысып көріңіздер, танысып көріңіздер. Бірақ бір жағынан, мне кажется, ол Айсажанға что-то хочет доказать. Мен сізге былай ескерте кетейін, иә? Танысып көріңіздер, таныстықта тұрған ештеңе жоқ, бірақ түбіне келген кезде бұл бір жалғасы болатын дәні бар, бір үлкен әңгімеге өсе алатын дүниеме деп сұрасаңыз, мен күмәнмен қарайтын едім бұл дүниеге. Өйткені өзіңіз де ескере кеттіңіз, бәлкім бірдемен дәлелдеу үшін шыққан шығар, бәлкім өзің көрсету үшін шыққан шығар. Бұның барлығы бәлкім, бәлкім. Және ең үлкен бәлкім мен үшін, мен қазір Ақботаны бір адамдай танымасам да, екінші рет өмірімде көріп отырып, жасаған әрекеттерінен ұйғарғаным, Ақбота қайсар қыз, өте қайсар қыз, қалжыңдаған кезде өте ашық қалжыңдайды. Және өте жаңағы ер азаматқа келгенде өте сыншыл қыз. Яғни Ақбота нақты, қалған қыздар сияқты емес, мына жақта отырған қыздар сияқты емес, жігітке көңіл бөлу керек қой, бірақ гүлмен емес деген дүниесі жоқ оның. Ол нақты жігіт, жігіт мен әйел, сен мені кәдімгі, сен мені қолыңа қондыру үшін еңбектенуің керек деген сияқты дүниені нық білген, мінезі бар, қарсы сөйлей алатын, өз пікірін ашық айта алатын бір қыз. Ал жайықты білетін болсам, жайық мықты қыздардан сескенеді. Жайыққа мейлінше әлсіз қыз керек қасына. Менің ойымша жайық үшін қыз мысалы бір 5 тиын артық теңге тауып алды ма? Сескенеді. Қыз көбірек табыс таба ма? Сескенеді. Қыз танымалдау ма? Сескенеді. Қыз тағы да бірдеме ме? Мінездеу ме? Сескенеді. Яғни сонда бірдемең бар табиғатыңда. Яғни мықты қыздардан қорқасың. Бағындыра алмайым деп қорқасың ба? Білмеймін. Жоқ, мықты қыздардан емес. Просто қыздардың менен көп ақша тапқаны мені қатты напрягать етеді. Өйткені қыз баласы ақшаны еркектен көп табатын болса, ол мінезіне салып, оны ертең айтатын болады, бетіңе басатын болады. Сондықтан міне көрдіңіз бе? Талабында... Яғни... Бір қарапайым жағдайға екеуіңіз екі түрлі қарап отырсыз. Қыз баласы еркектен ақшаны көп тапқаны, демек қыз өзінше болып кетеді деп қабылдайды жайық. Ал сіз оны былай қабылдайсыз. Мен сенен артық ақша тапсам, онда еңбектенде менен артық тап. Онда тұрған не бар? Сен керісінше өзіңді қамшыла, мені төмендетудің орнына деп ол қарайды. Түсінесің бе? Екеуің бір затқа екі түрлі қарайсыңдар. Сен де мысалы, қыз менен артық тапты ма, демек жұмысынан шығарып тастау керек оны, менің ажалақыма өмір сүреміз. Жоқ, мен тағы да 10 жұмысқа тұрып, одан артық табам деген ой жоқ сенде. Негізі Ақбота, екеуміздің мінезіміз келеді деп ойлаймын. Мына жақта қазір Айсажанға ерегесіп шығып отыр дедің ғой, жоқ, мүлдем ондай емес. Сен Айсажанға үміткер болып келген кезде, мен сенің инстаграм парақшаңа кіріп, кәдімгідей тексеріп, бәрін қарап, сөйтіп қызығушылық танытқан болатынмын. Басында білдім негізі Айсажан екеуіңде ештеңке шықпайтынын. Соны осытып біткенін күтіп, мен саған көңілімді білдіргім келді негізі жалпы. Бірақ одай ол кезде өзің үміткермен кездесіп жүр. Айсажанға бүйтіп неткенім емес ол. Оны да ескере кетіңіз. Кеше ғана таныстық тоқтады, ол кезде басқа қызбен танысып жүр. Иә, Ақбота еще өте керемет, өте күшті қыз. Не үшін танысып көрмеске, мен сені құрдан бос жібергім келмейді, тағы айтайын. Рахмет. Танысып көрейік, бір таныстық. Сырласу кафесіне барып, ендеше жайық. Жақсы-жақсы әңгімелеріңді айтып, иә? Алғашқы таныстықтарыңды бастай қойыңыз. Тоқал алуы мүмкін, оны да ұмытпаң. Шығарып салайық.